Чехияда жаңа жыл қарсаңында қалта ұрылар қаптады. Кейбір ақпарларға қарағанда олардың саны 3000-ға жеткен. Ұрлықты өнер түріне айналдырған алаяқтар тіпті ел аумағын бөліп алған. Әр топ өз ауданында ұрлық жасап, қалталарын бөтен қаржымен толтырып жүр. Бүгінде Прагадағы ең қауіпті жер туристер көп баратын Вацлавская және Старо Место алаңы болып отыр. Полиция қызметкерлері күніне көше ұрлығы туралы кемінде 150 арыз алатын көрінеді. Жергілікті билік мереке қарсаңында көшедегі тәртіп сақшыларының санын арттырып, туристер мен тұрғындарды абай болуға шақырды. Полицейлер күшейтілген жұмыс тәртібіне көшірілді. Сондай-ақ Прага мен Брно қалаларында тәртіп сақшылары 13%-ке көбейтілді. Басқа қалаларда 10%-ке артты. Бұл шаралар көшедегі тәртіпті сақтауға көмектеседі деп ойлаймыз.